қыран ұстап, саят жасау сайын даланың байырғы халқы қазақтарға тән өнер. Отырық шелдерде таңсық болып көрінетін құспен аң аулауда ата-бабалар мыңдаған жылдар бойы ермек еткен, сән көрген. Хан ордаларында қыран баулайтын арнай адамдар болған. Беріде ел билеудің ондай жүйесі өзгергенмен құсбегілік өнер ұмытылмады. Саятшылық кезде қыранның алған аңы мен құсын әрдайым бөлісетін. Алдымен жол үлкендерге ұсынылып, қанжығасына байланған. Қыран бүркіт деген кезде ең алдымен мына адамның мынау аспанға көтеріліп жер бетін көруге мүмкіндігі бар деген мағынаны береді. Сондай бір ерекше қасиеті қыран бүркіттің. Жақсы үйретілген қыран ұстаған аңын шоқып тастамай, иесін күтіп отыратын. Бүркітпен бір маусымда бірнеше шік шығатын қасқыр ондаған тұмаққа қажет түлік аулаған. Құс патшасы бүркіт ертеден ақ бабаларымыз бұны жеті қазынаның біріне санаған. Бұл киелі құс бүркіт көшпенді қазақ халқында тұрмыс тіршілікте бұрыннан бері келе жатқан қасиетті құс. Ең алдымен адамзат бұны қолға үйреткенде күн көріс есебінде қолға үйреткен. Бұл сондай деректері бар, аңыз әңгімелері бар. Бір ауылды бір қыран бүркіт бір құмай тазы баққан сондай ақсақал аталарымыз болған. Сондықтан бұны әрқашанда қазақ халқы төрде ұстаған. Келіндер иіліп сәлем берген болған, ешқашанда алдын кесіп өтпеген бүркіт қолға түскен кезде, мысалы ырымын жасап, қой сойып, шашу шашып, иығына үкі тағып, сонда қазақ этнографиясында бізге Әлкен Марғұланның зерттеулері бойынша жүргізген деректер бар. Енді бұл қасиетті қыран жеті қазынаның бірі болып саналған себебі бұл өте алғыр құс, ең ірі аң елік қарақұйрық ақбөкен сынды аңдардан бастап қоянға дейін ұстай береді. Сол ер жігіттің сенімді серігі болғандықтан бұны жеті қазынаның бірі деп санаған. Қыранды аңға салу үшін бірталай жабдықтар керек. Оны алып жүретін аңшы қолына қалың теріден биялай киген. Болмаса, бүркіттің берік шеңгелі иесінің қолын сойып жібереді. Ердің алдына құсты қондыратын тұғыры болады. Бүркіттің көзін жауып тұратын томаға жасаған. Алдан аң көрінгенде ғана қыранның көзін ашқан. Мұндай сәтті қазақ томағасын сыпырды дейді. Біздің қазақ халқының немесе басқа халықтардың мына ел таңбаларында пайдаланады бұл қасиет. Мүсіннің мысалы жалпы. Өйткені бұл биліктің жалпы билік жүргізудің, халықты басқарудың, елді басқарудың мынау бір нышаны ретінде болып көрінеді. Сондықтан қыран бүркіт деген кезде мынау мына жер менікі, мысалы мына ел менікі деген бір сондай бір рух пайда болады адамда, сондай бір патриоттық сезім пайда болады. Сондықтан әрине қыран бүркіттің атқаратын орны ерекше болған.